Шардара су қоймасы 96%-ға толған. Бірақ мамандар бұл қалыпты жағдай деп отыр. Себебі Сырдария өзеннен келіп құятын су мөлшерімен оның шығыс көлемі басты бақылауда екен. Сондай-ақ өңірде жауын шашынның әсерінен өзендерде су деңгейі көтерілген. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері егер бір мезетте жауынның түсуі көп болса, кейбір елді мекендерге қауіп төнуі мүмкін екенін жасырмайды. Тұрғындар табиғаттың тосын мінезіне әрқашан дайын болу керек. Әсіресе өзен бойына жақын орналасқан ауылдың ағайыны жедел чемодандарына бағалы заттар мен құнды құжаттарын салып қойған абзал. Себебі 27-28 наурыз аралығында жауын шашынның әсерінен өңірдегі бірқатар өзендердің деңгейі көтерілген. Бірақ жалпы облыста жағдай тұрақты. Бұл тек қауіптің алдын алу үшін ескерту, дейді мамандар. 27 наурыз бен 28 наурыз аралығында бүгін өзені, мынау екпінді елді мекенінің тұсында 61 сантиметрге бір тәулікте көтерілді. Сондай-ақ мынау Боралдай өзені де 34 сантиметрге көтерілген байқалды. Арыс өзені бізде 48 сантиметрге көтерілген болатын. Енді өздеріңізге белгілі, былтырғы жылдың өзі бізге сабақ болды. Төле би ауданындағы мамыр айындағы бір мезетте жауған нөсерлі жаңбырдың әсерінен аудан орталығына және аудандағы орналасқан бірнеше елді мекендерге өзендердің бірден тасуына байланысты қауіптер төніп, біршама үйлер зардап шеккен болатын. Осындай жағдайлар биыл да қайталануы мүмкін. Бұны жоққа шығармаймыз, өйткені жаңбыр әлі де алда күтілуде. Негізінен бізде қауіп бұл таулы аймақта аудандар болып отыр. Бұл Қазығұрт, Түлкібас, Төле би және Бәйдібек аудандары. Сонымен қатар осы ең таудан бастау алатын ең ірі өзеніміз мынау Арыс өзені. Бұл Арыс өзенінің Сырдарияға барып құятын Отырар ауданы аймағында да егер бір мезетте көп су келетін болса, біршама елді мекендерге қауіп төнуі мүмкін. Көктемде көпті алаңдататын тағы бір мәселе көлдер мен су қоймаларының жағдайы. Әзірге Көксарайда су мөлшері 50-60%-ға толған. Ал Шардара су қоймасы толуына 4% ғана жетпей тұр. Бірақ мамандар бұл қалыпты жағдай екенін және оған келіп құятын өзендердің бақылауда екенін айтады. 100%-ға да толған кездері болған, ол жоққа шығармаймыз. Бірақ бұл жерде келіп жатқан су мен ол Шардара су қоймасынан шығып жатқан суды біз реттеп отырамыз деп жаңада айтып өттім. Қазіргі таңда, бүгінгі таңда айтатын болсақ, 303 текшеметр су секундына келіп атса, 470 текшеметр су секундына шығарылып жатыр. Бұл дегеніміз ертең 95%-ға дейін төмен түседі. Қалыпты жағдай. Өйткені бұның біз толу процесін қазсушар мемлекеттік мекемесінің мамандарын қатыстыра отырып, және де мынау Өзбекстан, Қырғызстан республикаларының аумағында орналасқан су айдындарындағы судың көлеміне және ол жаққа келіп, одан шығып жатқан сулардың барлықтарын бақылап отырамыз, соған сәйкес реттеп отырамыз. Шардара қазіргі таңда 210 миллиондай су қабылдай алады. Жомарт Бегімбет, Нұрбек Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.